Алматыдағы Томирис ықшам ауданының тұрғындары есірткіге ұқсас ұн тағы іздеушілерді әлде шетінен топырлатып ұстап жатыр сенбінің түнінде. Олар 37 адамды полицияға тапсырды. Ал кеше түнде әр бұрышынан бөтен адамдар жер шұқып ұн тағы іздеп жүрген шағын ауданға кинологтар келді. Бірақ тұрғындар бұл жолда ұн тақ салынған пакетті ешкі иттерден бұрын өздері тауып алды. Есірткіге ұқсас ұн тақ белгісіз көліктер жиі келетін үйдің есігінің алдынан табылған. Дәл сол үйдің жер төлесінде сыртты бақылауға арналған монитор да орналасқан екен. Енді наркотик қой онда ол. Естідіңіз бе? Сараптама анықтады. Енді босқа парашок жатпай шығар ол жерде. Полиция қызметкерлері тұрғындарды куәлік ету арқылы жерден алып тіркеп жатқан есірткіге ұқсас ұнтақ орамасын томиристіктер алыстан танитын болған. Себебі бірнеше күннен бері дәл осындай изолентке оралып пакетке салынған ұнтақты жер шұқылап қазып алып жүргендермен күресіп жүр. Алғашқыда 20 адамды өз күштерімен ұстағандар сенбінің түнінде таңға дейін тағы 37 адамды қолға түсірді. Алатау ауданының әкімдігіне және арнайы полиция қызметкерлеріне ескерткенбіз, олар уәде беріп осы көшеге кезекшілік қоямыз деген. Ал кезекшілік қойылған былай тұрсын, оның үстіне көбейіп, кеше 40-қа тарта наркоманды арнайы патрульдік полицияға тапсырып бердік. Тұрғындар бірнеше күннен бері жалпы саны 71 адамды полицияға ұстап бердік. Бірақ тізіп бергенімізбен ертесі күні ұсталған адам ыржиып қайтып келіп тұрады. Көздері шарасынан шығып, әр жерді түрткілеп, есірткі іздеуге қайта көшеді деп қапалы. Өйткені қайтып келгендер өлтіреміз деп сес көрсетеді екен. Олардан суық қару тәркіленсе де полиция қамауға алмай тұр дейді. 3 күн ұйықтамай 24 сағат. Ертең о, бірінші күні, значит, болғаннан кейін неге осы сотрудниктер қолға алып, мына жерді қарамады, ана жерге, мына жерге қойып. Біз қарапайым халық жүрік. Ертең біз қарапайым халықтың түрін жаттап алып, бірдеңе істеп кетсе, мысалы, мен бала-шағам кім бағады? Кеше түнде Томириске бірнеше полиция көлігі үйретілген иттер мен кинологтар да келді. Ешкі иттер қазған жерден бұрын ішінде ұнтақ болған бос пакет қана шықты. Тұрғындар о бастан аша сату мүмкін деген күдікпен ұсталған екеу тұрып келген үйді полицияның дұрыс тінтуін, үй иесінің бұл ауданнан көшіп кетуін талап етті. Есірткіге ұқсас ұнтақ та иттер тапқан ұнтақсыз пакет те осы үйдің есігінің алдынан табылды. Бұл үйдің қасында орналасқан жертөледе расында да тұрғындар айтқандай сыртты бақылайтын монитор орналасқан екен. Алматы полициясы соңғы демалыс күндері Томирис ықшамауданнан 34 адам қамауға алынғанын айтты. Олардың басым бөлігі бұрын сотталып келгендер. 9-ның тінту барысында есірткіге ұқсас заттар табылды. Енді оның нақты есірткі ме, есірткі емес пе бізге тек сот химиялық сараптама айтатын болады. Бұл сараптама ал бұл сараптама қорытындысы кем дегенде 20 күн жасалады дейді. Бүгін тұрғындар есірткі іздеп келген тағы 2 адамды ұстады. Ирина Савичан, Зарина Булхаиров, Информ Бюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ Бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ Бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ Бюро, ақиқатын айтайық.